Наурызбай ауданына қарасты базарларда жеке кәсіпкер ретінде тіркелген 300-ге жуық азамат салық төлемдерін өтеуден жалтарған. Тіпті бір базарда бірнеше сауда орны бар сатушылар жалдамалы жұмысшыларын көрсетпей, толық табыс көзін жасырып қалады. Осындай олқылықтардың орнын толтыру үшін аудандық мемлекеттік кірістер басқармасы базардағы халықпен түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Тіркелмеген сатушыларға жеке кәсіпкер ретінде белгіленіп, нақты табысын көрсетуге нұсқау жасалды. Наурызбай ауданы бойынша 3 әмбебап базар болса, онда барлығы 700-ден астам кәсіпкер ретінде жұмыс істейді. Халыққа жағы салық міндеттемелерін толықтай, уақытылы, жағы тапқан табыстарын толықтай көрсетулерін, одан жағы салықтарын төлеулерін және жалдамалы адамдарын жартшылық есеп нысанын тапсырған кезде жағы көрсетулерін сол бақта жағы түсіндірме жұмыстар жасалады. Сондай ақ жеке кәсіпкерлерге міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бойынша статусты қалай анықтау керектігі айтылды. Кәсіпкерлер статусын анықтаған соң табысының белгілі бір мөлшері медициналық сақтандыру қорына аударылуы міндеттелетіні кеңінен түсіндірілді.